Шымкенттегі идеология саласының қызметкерлері өз біліктіліктерін арттыруда. Бұған себеп, идеологиялық жұмыстардың кеңінен насихатталмай, адамдардың қоғамдық сана мен құндылықтарға әсерінің кем болуы. Осы орайда Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің тапсырмасымен қаламызда көшпелі оқыту семинары өтіп жатыр. Бұл аталмыш саладағылардың ойлау қабілеттерінің дамуына, ауқымды деректермен жұмыс істеудің жаңа әдіс-тәсілдерін меңгеруге мүмкіндік береді. Қазақстандық қоғамдық даму институтының ұйымдастыруымен рух кемп деп аталатын көшпелі оқыту семинарына Қызылорда, Түркістан облыстары мен Шымкент қаласының идеология саласына жауапты жергілікті атқарушы органдарында жұмыс істейтін 30-дан астам қызметкер қатысуда. Оларға танымал коуч, жаттықтырушылар, республикалық сарапшылар екі күн бойы дәріс өтеді. Оқыту семинары қызметкерлердің коммуникативтік қасиеттері, аналитикалық дағдылары мен сыни ойлау қабілеттерінің дамуына және бақ саласында сапалы ақпараттық имиджік сүйемелдеуіне дөді қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Бұл семинар тікелей ішкі саясат басқармаларына жұмыс атқаратын қызметкерлерге және де жастармен жұмыс атқаратын мамандарға арналған. Өздерінің кәсіби дәрежесін көтеру нәтижесінде алдағы уақытта атқаратын мемлекеттік жұмыстардың деңгейі жаңа белеске көтеріледі деген сенім бар. Бір деңгейде тұрып қалмау керек, сондықтан да әрқашан ойды, миды жаңартып отыру керек, жаңа идеяларды қабылдау керек. Сондықтан да бұл идея әрқашанда жаңа білімге ашық болу керек. Сондықтан да бұны керісінше прагматизм білімдікке ашық деп қабылдау керек. Тікелей олардың жұмысы төмен деңгейде деген әңгіме емес, керісінше олардың бүгінгі таңда жаңа білімді қабылдау ашық екендігін көрсетеді. Екі күндік модульдің алғашқы күні Ілияс Тілеубергенов мемлекеттің идеологиялық жұмыстары, аймақтарда іске асыру жолдары тақырыбында сөз алып, идеологиялық жұмыстарды қаражатсыз және оның тиімділігін бағалау мен мониторинг жасаудың тәсілдері бойынша кеңінен әңгімеледі. Семинар барысында қатысушылар сұрақ-жауап форматында өзара пікір алмасып, көкейдегі сауалдарына жауап алды. Бүгінгі семинардың маңыздылығы жоғары. Олай дейтін себебіміз қазір идеологиялық саясат дейді ғой. Сол өте төмен дәрежеде жүріп жатыр. Олай дейтін себебіміз орандату көп, бірақ ішкі идеологиялық жұмыстар кемшін қалып жатқан тұстары көп та. Насихатталуы қазір халықтың да идеологияға деген көзқарасы да әртүрлі да. Мысалы, насихатталуы жоқ. Бәрі әйтеуір жалған ұран, жасырын жұмыстары деген сияқты ғой. Сол негізгі идеяны іске асыратын нәрсе, бұл идеологияны іске асыру, қоғамға сіңіру, ол бірінші мақсатта тұру керек. Сол мақсатта өткізіп жатыр. Бірінші мынау халықтың рухын көтеру, екінші халықтың қазіргі саясатқа деген сенімін арттыру. Жалпы рух кемп көшпелі оқыту семинарлары осыған дейін Көкшетау, Ақтөбе қалаларында өткен. Биылғы жылдың 5-6 қазан күндері Алматы және Астана қалаларында жалғасын табатын болады. Айта кетейік, семинар соңында қатысушыларға сертификаттар табысталады деп жоспарланған. Салтанат Рүстембек, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.